Келер жылы Ақтөбе облысында 1 миллион 300 мың шаршы метр баспана салынбақ. Аймақта тұрғын үй құрылысы соңғы 4 жыл бойы қарқынды жүріп жатыр. Биыл жас отбасыларды баспанамен қамту мақсатында жаңа жоба қолға алынды. Баспаналы болып қуанышқа кенелгендермен өңірдегі тілшіміз Жақсыбек Кемал кездесіп қайтты. Ал балдарым, құтты болсын. Бүгін Арман Жұмабаевтың арманы орындалған күн. Ұзақ күткен пәтеріне қол жеткізді. Мемлекеттік бағдарлама арқылы баспаналы болуға өтініш беріп, байқаудан сәтті өткен. Енді міне бір бөлмелі пәтер иесі атанды. Ал бұған дейін отбасымен үй жалдап тұрған. Жаңа жылға жаңа үйге кіріп отырық мінекей. Басында бізде 700 мыңдай болды. Сонымен бақыт отбасынан өттіп, үйлі болып отырық. Енді ай сайын 37 мың төлейтін болып отырық. Құрылыс жұмыстарының қарқынды жүргізілуінің арқасында облыс орталығында мыңдаған адам осылай баспаналы болды. Алдағы жылы бұл көрсеткіштер одан да жоғары болмақ. Себебі тек мемлекеттік қаражат есебінен 10 көп қабатты үй салынады. Ал Қарғалы мен Ырғыз ауданында биыл жалға берілетін коммуналдық тұрғын үйлер салынды. Алға ауданында бұл жұмыс бірнеше жыл бұрын басталған. 5 қабатты 3 үйден көп балалы, ата-ана қамқорлығынсыз қалғандар мен басқа да кезекте тұрған жандарға пәтерлер берілді. Биыл осындай тағы бір үй салынып, қолданысқа берілуге дайын тұр. Біздің жоспар бойынша Алға қаласынан тағы да осындай көп қабатты тұрғын үйлер салынып, коммуналдық түрде осындай топтарға берілетін болады. Бүгін таңда Алға ауданы бойынша 1680 адам кезекте тіркелген. Желтоқсан айының басында облыста Ақтөбе жастары деген бағдарлама іске қосылды. 35 жасқа дейінгі тұрғындарға жылдық үстемақысы 5% тұрғын үй несиесін алуға мүмкіндік беріліп отыр. Бұдан бөлек облыста әлеуметтік бағыттағы тұрғын үй құрылысы да қарқынды жүре бермек. Келесі жылда да осы жаңағы 1 миллион 300 мың шамасында тұрғын үйді пайдалануға беру жоспарланып отыр. Батыс 2, батыс 3 тұрғын алаптарында біздерде қазір коммерциялық тұрғын үйлер салынып жатыр. Ал мына Есет Батыр тұрғын алабында мемлекеттік қаражат есебінен салынып отқан тұрғын үйлер. Құрылыс материалдарының қымбаттағанына қарамастан Ақтөбе облысында тұрғын үй құрылысы тоқтаған жоқ. Үй кезегінде тұрғандарды баспанамен қамту үшін облыста бірқатар жоба жүзеге асырылмақ. Жақсыбек Кемал, Аманжол Айтмағанбетов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе облысынан.